Маңғыстау облысындағы Бейне ауданы Өзбекстанмен жалғайтын тас жолды қалыпқа келтіру жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Құрық теңіз айлағынан шетелге жүк тасымалдауға жол ашқан Бейнеу Ақжігіт Өзбекстан Республикасының шекарасы автомобиль жолы ел тарихында аса маңызды көлік дәлізі саналады. Жол құрылысына Бейне ауданының 100-ге тарта тұрғыны тартылған. Автомагистральді келер жылы аяқтау көзделген. Оған республикалық бюджеттен 19,8 миллиард теңге қарастырылып отыр. Жол қолданысқа берілген соң екі ел арасындағы сауда-саттық айналымы арта түседі. Айта кетейік, отандық тауарды көлік және темір жол арқылы Ресейге, одан әрі Европаға шығаратын бірден бір қатынас жолы Маңғыстаудан тарайды. Бұл өз кезегінде мұнайлы өңірдің тәуелсіздік жылдары ірі көліктік логистикалық орталыққа айналғанын көрсетеді. Иран сияқты мемлекетке, Ресей сияқты мемлекеттер, бүкіл Кавказ елдеріне, Түркмен мемлекеттеріне, осында Өзбекстан еліне тікелей бүгінде жолдар ашылып, бүкіл дүниенің қарым-қатынасының үлкен қақпасына айналды. Орта есеппен есептегенде бүгінде 68%-ке шейін Қытай мемлекетіне шығатын үлкен мосыбына тауы, үлкен жолдың торабы бүгінде осы Ақтау, Маңғыстау жері арқылы өтіп жатыр. Оның бәрі біздің тәуелсіз Қазақстанның мүмкіндігі. Оңтүстік Қазақстан облысы бойынша Сарыағаш ауданында ғана бар екен. Енді міне тас жол, автомобиль жолы салынатын болса, іргелес көршілес мемлекетке ара қатынас, сауда саттық, экономиканың дами түсетіні анық. Және біздің елді мекенде көпшілігі осы көршілес мемлекеттен көшіп келгеніне байланысты өздерінің тума туысқандарына, ағайындарына жол жақын болатын болды.